Kala күніне арналған іс-шара Арбат алаңында қайырымды қала құшағында қылқалам шеберлері байқауымен жалғасып отыр. Айта кетейік, дәл осы сурет байқауына 6-9 сынып оқушылары қатысуда. Олар гуаш, акварель сынды әртүрлі қылқаламдар арқылы өздерінің туындыларын суреттеп жатыр. Дәл осы суреттер арқылы шаһарына деген махаббаттарын білдіруде. Айдабек биді салдым, оған 3-4 сағат кетті. Бұл байқаудың мақсаты осы жас біздің дарынды суретші балаларымыздың уақыттарын тиімді пайдалану мақсатында олардың еңбектерін бағалау, бағаны шындай түсу, қолда көрсету мақсатында осындай үлкен іс-шара ұйымдастырылып жатыр. Іс-шарада жеңіп шыққан арнайы жүлделі орындар бар. Сертификаттар дайындалған. Бірінші орынға 50 000 теңге, екінші орынға 30 000 теңге, үшінші орынға 20 000 теңге дайындалып отыр. Және жалпы осы байқауға 6-шы мен 9-шы сынып аралығындағы оқушылар қатысуда, жалпы 20 анағы оқушы қатысып жатыр. Арнайы осы оқушылардың еңбегін бағалау мақсатында біз өзіміздің осы Шымкент қаласының суретшілер одағы филиалының төрағасын шақырдық, қазылар алқасы болып, және Түркістан облысының суретшілер одағының төрағасы келді. Бүгінгі мынау Шырай Шүметтің туған күніне орай шақырылып, мынау біздің өнерпаз Шымкент қаласының өнерпаз балаларының Шырайлы Шымкентке арналған өнер туындыларының конкурсына баға бергелі келіп отыр. Енді бала шығармашылығы өте шынайы. Балалар өте өмірге шынай көзқараспен қарайды. Өмірде көрген білгендерін, Шымкент қаласының көрікті әдемі жерлерін қағаз бетіне түсіріп, оны әртүрлі біреулері гуашпенен, біреулері акварельді краскіменен қазір жұмыстарын бастап салып жатқан жайы бар. Дәл қазір жас өспірімдер Шымкент шаһарына деген махаббатын өздерінің суреттері арқылы білдіріп жатыр. Айта кетейік, қылқалам шеберлеріне небәрі 1 сағат берілген өз туындысын аяқтауға. Байқап отырғандарыңыздай, 12 жастағы Айнұр дәл қазір ордабасы алаңындағы орналасқан мешітті, ескерткішті өзінің қиялындағыдай, өзінің шығармашылық ойындағыдай салып жатыр. Дәл осы суреттерді арнайы комиссия мүшелері сараптап бағалайтын болады. Жеңімпаздарға арнайы бағалы сыйлықтар да қарастырылған. Шымшаһардың туған күніне
күніне арналған іс-шара жалғасып жатыр. Дәл қазір Әділқазы алқалары бүгінгі байқаудың жеңімпаздарын анықтау үстінде. Ал оған дейін мұнда арнайы концерттік бағдарлама да өтіп жатыр. Сонымен қатар осындай жасөспірімдер Шымкентке деген арнауын да айтуда. Ендеше Шымкент қаласын туған күнмен құттықтап, өз арнауымды біздің көрерменге паш етсең. Баршаңызға сәлем. Мен Қаратау дәстүрлі өнер мектебінің жас қаламгер ақындар клубының мүшесімін. Номер 7-ші Қырғызбай Сматаев атындағы Айси мектеп лицейінің 11-ші сынып оқушысымын. Бүгін мен Мара Мұхтарованың Шымкентім әнін орындап бергім келеді. Мара Мұхтарова Шымкентім. Бір нәрсені айту үшін жақсылығын қатты жақсы көру керек екен ғой. Шымкентте жер жәннаты табылмас, жыр етеді табылмайтын мекен ғой. Мойында адам, мен де, сен де мойында. Мен мақтанып айта аламын Шымкентім жайында қасиетті екендігін пайымда. Бүгінгі жалпы айтылып жатқан ән де күй де Шымкент қаласына арналып отыр. Ендеше шаһарымыздың туған күні құтты болғай. Ал біз байқаудың қорытындысымен бөлісетін боламыз. Арна қосулы болсын. Шара аясында бүлдіршіндер де ән айтып қала күнін өз өнерлері арқылы құттықтауды жөн санады. Бүгінгі қала күнімен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Осы Мара Мұхтарованың осы өлеңін, Шымкентке арнаған өлеңін қарсы алыңыздар. Білмей жүрсең, біліп алғын қарағым. Шымкенттіктің өзіне сай нарқы бар. Бос бөлбеумен ақымақты сіңдірмес, мықтылықты бірететін халқы бар. Білмей жүрсең, біліп алғын қарағым. Шымкенттіктің өз танымы нарқы бар. Ұйымшылдық түйткені жекжаты, ағайыны, өз дәстүрі салты бар. Білмей жүрсең, біліп алғын қарағым. Сән салтанат, қазық арта жалжая, сай үгілігі төрттілігі желмая, көкпардың да құдіреті Шымкентте, Шымкенттей той, өткізбес бір ешқала. Білмей жүрсең, біліп алғын қарағым. Жігіттері сым темірдей тартылған жігерсіздік біздер үшін жатығым. Қыздарымыз өз орнын біледі, қылмыңдама, қалыңмалың жоқ болса егер жарқыным. Білмей жүрсең, біліп алғын қарағым. Шымкентте нишатасы тағамның, көп нәрсенің дәмін білмей жүрсеңіз, көп нәрсеге еш себепсіз күлсеңіз. Шымкентте кеп, таң қаларсыз, тағамынан Шымкенттің өшпес ләззат табарсыз. Шымкент біздің сүйікті шырайлы қаламыз, әрдайым гүлденіп, жайнап, осындай жастарға қолдау көрсетіп, әрдайым өзінің жаймашуа қалпында тыныштықта, бейбітшілікте гүлдене берсін, өркендей берсін, халқымыз тыныштықта, бейбітшілікте болсын. Бүгінгі қала күні құтты болсын. Өзімнің туған қалам Шымқалама арнап өз өлеңімді оқысам деп едім. Рұқсат берсеңіздер. Ғажайыптан жаралған арман қала, ғасырлардан қасиет қонған қала, шежірелі тарихта сыр жырланған, бабалардың батасы тамған қала, там санады бар ғалам аңыз қала, алып ғасыр шыңына шыққан қала, мәрмәріндей мүсіннің ару қала, тұмарындай алқаны таққан қала, ай шуағы Шымқаланың ажарланған, жарқыраған жұлдызы жанған қала, шырайымен бар елді баурап алған, жер үйіктен жаралған жұмақ қала. Осы Шымкент қаласының туған күнімен құттықтаймын. Барлықтарыңызға бірінші мықты денсаулық тілеймін. Осы Шымкент, шырайлы Шымкент қаламыз жайнай берсін. Мынау қала тұрғыны саны арта берсін. Экономикамыз дами берсін деймін. Шымкент қаласының туған күніменен Шымкенттің тұрғылықты халқын, Шымкент, шырайлы Шымкентіміздің қаймағы бұзылмаған, салт дәстүрі әдеп ғұрпы сақталған, тілі мен мәдениеті ұйысқан шымкенттіктерді қала күнімен шын жүректен құттықтаймын.
Арбат алаңында әр бір кітапхана ұжымы Шымқалаға арналған кітап көрмесінде түрлі жәрмеңкелерді де ұйымдастырған, қала тұрғындарын қызықтырған ақпараттарды беріп, оларға қызмет көрсетуде. Не көрмесіне біз өзімізді әзір кітапханадан шықтық. Сонда балаларға қызықты ертегілер туралы, мынау бар жануарлар туралы кітаптарды алып көрсетіп, міне көрмені тамашалап жүрміз. Байқау соңында дәл осы сайысқа қатысқан 20 оқушыға арнайы алғыс хат табысталды. Ал жүлделі орынға қол жеткізген оқушылар қаржылай сыйақыға ие болды. Екінші орын иегері Жұмат Ерен. Birinci orın yegeri Jumatova Araylım. Кезімнен сурет саламын. Ал сурет мектебіне қатысқаныма 3 жыл болды. Байқауда тәуелсіздік саябағының суретін салдым. Себебі ол қаланың ең көрікті орнының бірі. Бірінші орын алғаныма қуанып тұрмын. Осындай байқауларды өткізу біздің өнермен әрі қарай айналысуымызға сеп болады деп білемін.